Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев еліміздегі Ресей Федерациясының төтенше және өкілетті елшісі Алексей Бородавкинмен кездесті. Басқосуда тараптар Еуразиялық экономикалық интеграция аясындағы әріптестік және ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Елбасының айтуынша, Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас өзара сенімге негізделген. Бірлескен 10 мың кәсіпорын жұмыс істейді, әрі Ресей экономикалық тұрғыда еліміздің ең ірі серіктесі. Дегенмен, екі ел әріптестігін әлде тереңдету үшін бірлескен іс-қимылдар қабылдануы қажет. Осы ретте қос мемлекетке ортақ кәсіпорындар құруға көбірек көңіл бөлуі керектігі айтылды. Енді Ресей елшілігі өзара достыққа негізделген байланыстарды одан әрі де нығайта түседі деген сенім зор, деді елбасы. Өз кезегінде дипломат Нұрсұлтан Назарбаевты Ресей халқы ерекше құрметтейтінін жеткізді. Ресей халқы сізді тәуелсіз Қазақстанды құрушы және оның басты сәулетшісі ретінде құрметтейді. Оның үстіне сіз еліңіз таңдаған стратегиялық бағыттың, оның ішінде Ресеймен орнаған берік байланыстың кепілі болып қала бересіз. Елшілік екі ел арасындағы келісімдердің орындалуы үшін нәтижелі жұмыс істей береді. Россия наш самый крупный экономический партнер. Все годы своей работы я строил отношения доверительного, близкого. И основной договор о дружбе и сотрудничестве с 92 года, потом союзничество, обращенное в 21 век, основополагающее нашей договоренности, как вы помните. Наши частые встречи с Владимиром Владимировичем в политическом плане говорят сами за себя. Россия остается основным нашим союзником и партнером по всем направлениям. Мы дорожим этими отношениями и будем развивать. Поэтому курс наш вот такой, и я надеюсь, что вы будете во всячески способствовать дальнейшему сближению, дальнейшему повышению мер доверия и дружеских отношений между нашими странами.